Шылбасынан бері өңірімізде жол қозғалысы ерешесі 54846 рет бұзылған. 115 жол көлік апаты тіркелген. Қайғылы оқиғалардың басым бөлігіне жүргізушілердің масан күйде көлік басқаруы себеп. Осы қоғамда өзекті проблеманың алдын алуды мақсат еткен атыраулық еріктілер акция ұйымдастырды. Еріктілер ішімдік ішкен күйі көлік тізгіндеушілердің көбейгеніне алаңдаулы. Сондықтан оның зиянын әр жүргізушіге түсіндіруді азаматтық парыз санайды. Акцияға қатысушылар облыс орталығындағы Азаттық пен Абай көшелерінің қиылысында жиналып, көлік иелеріне мынадай ақпараттық бетшелер таратты. Акцияны ұйымдастыруға түрткі болған мақсат ол ғаламторда көптеген бейнероликтерді көріп, және де жаңалықтарды көрген кезде бізде осы акцияны ұйымдастыру ойымызға келді. Және де мен өз жастарды жинап, осы акцияны осы Атырау қаласында өткізіп отырмыз. Біз көлік иелеріне дәл осындай қағаздарды таратып, информация беріп отырмыз. Көлік иелері өте өз ризашылықтарын білдіріп жатыр. Көптеген көлік иелері бұл тақырыпта акциямен келісім беріп отыр. Өздерінің келісімдіктерін айтып, өздерінің рахметтерін айтып отыр. Уже давно принимаю активное участие в общественной деятельности. Мен қоғамдық жұмыстарға көптен бері атсалысып жүрмін. Бүгін міне біздер қоғамдық акцияда жұмыс жасап жатырмыз. Қоғамда белең алып отырған оқыс оқиғалардың салдарынан көптеген қайғылы жайттар орын алады. Алдағы уақытта бұл бастаманы ары қарай да жүргіземіз. Облыста жыл басынан бері ішімдік ішіп көлік басқарған 635 жүргізуші ұсталған. Олардың 47-сі бұрын жүргізуші куәлігінен айырылғандар. Жалпы жолдағы ереже бұзушылықтардың алдын алуға бағытталған жұмыстардың нәтижесі айтарлықтай деп айтуға болады. Өйткені егер былтырғы жылдың 6 айын қарайтын болсақ, 51 мыңнан аса жол қозғалыс ережесін бұзу фактілері тіркелген болса, биыл 6 айда бұл көрсеткіш 55 мыңға жуықтап отыр. Яғни 4 мың заң бұзушылық бұл полиция қызметкерлерінің көмегімен және камералардың көмегімен анықталып отыр. Бұдан бөлек басып айту керек, жалпы былтырғы жылы есепті мерзімде 3 жол апаты мас жүргізушілердің қатысуымен орын алған болса, биыл мұндай жол апаттарының саны бірге қысқарып отыр, және зардап шеккендердің қатары бір адам, былтыр сәйкесінше 3 адам болған еді. Айта кетейік, көлікті мас күйінде басқарған азамат алдымен әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Сот шешімімен жүргізуші куәлігінен 6 айдан 3 жылға дейін айырылуы мүмкін. Алайда жүргізуші куәлігі болмай тұрып, көлікті қайта мас күйінде тізгіндейтіндер аз емес. Биыл осындай 47 жүргізушінің әрекеті қылмыстың құқық бұзушылық ретінде сараланып, қайта сотқа жолданған. Оларға 90 тәулікке дейінгі қамау шарасы немесе 500 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұл салынуы мүмкін. Жұлдыз Қайратқызы, Айбек Ғалымов, жаңалықтар. Қызметі.